2001 жыл Қазақстанда жолдар жылы деп жарияланды. Яғни осыдан тура 20 жыл бұрын. Содан бері бұл салай ерекше серпінмен дами бастады. Қазір Қазақстандағы жалпы пайдаланымдағы жолдардың ұзындығы 96 мың шақырымнан асады. Осы жылдар ішінде жолды төсеу технологиясын игеріп қана қоймай, асфальт шығаратын тұтас зауыттар іске қосылды. Солардың бірі Ақтау қаласында орналасқан. Сәлеметсіздер ме, эфирде Мэйден кезет бағдарламасы және мен Гүлжан Марқабаева. Ендеше бастайық. Маңғыстау туризмдік әлеуеті зор өңір. Сондықтан бұл аймақта жолдың жақсы болмағы керек. Биыл өңірде 245 шақырым жолды жаңарту және жөндеу жоспарланған. Маңғыстаудың ірі көлік хабына айналып, өңірдегі инфрақұрылымның дамуына айтарлықтай үлес қосып отырған зауыттардың бірі осы. Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында орналасқан бұл кәсіпорын құрамы 100% отандық асфальт қоспасын шығарады. Тасжол, яғни асфальт өндірісі, аса күрделі процесс емес, бірақ қатаң бақылау мен қырағылықты талап етеді. Себебі тасжол ең алдымен қазақстандықтардың қауіпсіздігі, сондықтан оның сапалы әрі түзу болмаға керек. Сонымен тасжол неден және қалай жасалады? Асфальт өндірісі үшін қажет шикізаттар. Қиыршық тас, битум және минералды қоспа. Мұның бәрі отандық, нақтыласақ, жергілікті өнімдер. Битум Каспийден келеді, қиыршық тас Шетпеден тасымалданады, ал минералды қоспалар Жетібай кентіндегі зауыттан. Келген шикізаттар әуелі таразыда өлшенеді, сосын зертханалық тексерістен өтеді. Мысалы, тонналап келген тастан бір шелек сынама алынып, оның тығыздығы тексеріледі. Шикізаттың құрамы талапқа сай болса, өндірістік процесс басталады. Зауыт толығымен автоматтандырылған, яғни бәрі компьютермен басқарылады. Оператор өндірістік рецепті компьютерге енгізіп, команда беру батырмасын басса болғаны. Қиыршық тас фракциясына байланысты әр бункерге салынады, сосын қыздыру барабанына түседі. Осылайша керек температураға дейін қыздырылған тас құрамындағы ылғалдан арылады. Егер тас ылғалды болса, битумен араласуы қиынға соғып, тас жолдың сапасына кері әсер етеді. Кептірілген қиыршық тас электр арқылы бункерге түседі, тағы да көлемі бойынша сұрыпталып, араластырғыш барабанға келіп түседі. Оператор компьютердің көмегімен өндірістік рецепт бойынша белгілі бір өлшемде битум мен минералды қоспалар салып, мұқият араластырылады. Бұл кәсіпорын сағатына 160 тонна асфальт шығарады. 2014 жылдың соңында іске қосылған. Содан бері 1 миллион тоннадан астам асфальт өндірген, бұл 700 шақырымнан астам тас жол деуге болады. Кәсіпорын асфальттың 30-дан астам түрін шығарып береді. Битумдық эмульсияда өндіреді. Тасжол өндірісінің бір ерекшелігі оны өндіру және қолдану процесінің жылдамдығында. Яғни желіден шыққан асфальтты 5 сағатын көлемде төсеп тастау керек. Әйтпесе қатып қалады, яғни жарамсыз болып қалады. Ал бұл күллі жұмыстың зая кеткені. Сондықтан өндірістік желіден шыққан асфальттың буы басылмай, астауы бар арнайы көліктерге тиеліп, беті жабылып, төсеуге жолға жөнелтіледі. Тапсырыс берушіге жіберілмес бұрын асфальттың құрамы зертханалық тексеруден өтеді. Өнімнің құрамы мұқият тексеріледі. Себебі біз жоғарыда айтқандай, жолдың сапасы ең алдымен азаматтардың қауіпсіздігі. Кәсіпорында 30 адам тұрақты жұмыс істейді. Осы жылдар ішінде бұл өндіріс ошағы жергілікті бюджетке 900 миллион теңгеден астам бюджеттік салымдар түсірген. Осылайша отандық өнімді өндіріп, өңірдің экономикалық әрі инфрақұрылымдық дамуына үлкен үлесін қосып отыр. Экономиканың күре тамыры 2025 жылға дейін облыстық және аймақтық жолдардың 95%-ын жақсы жағдайға жеткізу межесі тұр. Шикізат жеткілікті мамандар бар. Бұл межені орындауда ешқандай проблема жоқ дейді кәсіпорындағылар. Сапалы, берік әрі төзімді Қазақстанда жолдар осылай жасалады.